ұлттық шұғыл медицинаны үйлестіру орталығы ұсынады. Жыл сайын мыңдаған пациенттер медициналық авиация қызметіне мұқтаж. Медициналық авиация нысанында уақытылы және білікті шұғыл медициналық көмек көрсетудің арқасында ауыр халдегі пациенттер үшін өлім жағдайларының саны азайып қана қоймай, қолайсыз нәтижелер қаупі де төмендейді. Медициналық авиация қызметі қалай жұмыс істейді? Қазақстан Республикасында ұлттық шұғыл медицинаны үйлестіру орталығы ғана тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі шеңберінде медициналық авиация нысанында шұғыл медициналық көмек көрсетеді. Медициналық авиация қызметін тарту үшін негіздері: жетуі қиын немесе медициналық көмектен алыс орналасқан шалғай елді мекендер кезінде, медициналық жабдықтардың немесе білікті мамандардың жетіспеушілігі, ауыр халдегі пациенттерді шетелдік клиникалардан отандық медициналық ұйымдарға тасымалдау, көліктің басқа түрлерімен эвакуациялауды жүзеге асыруға мүмкіндік бермейтін оқиғалар. Оқиға орнына және одан кері білікті мамандарды жеткізу. Медициналық көмектің бұл түрі Қазақстан Республикасының азаматтарына, қандастарға, босқындарға, Қазақстан Республикасының аумағында тұрақты тұратын шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдарға көрсетіледі. Медициналық авиация желісі бойынша жұмыс әрбір облыс орталығында және республикалық маңызы бар қалаларда ұйымдастырылған. Солай, жедел медициналық жәрдем станцияларында үйлестіруші дәрігер жұмыс істейді. Үйлестіруші дәрігердің өтінімі, шұғыл қызметтерді шақыру немесе пациенттің жай-күйі туралы толық ақпарат берілген уәкілетті органның хаты негізінде диспетчерлік қызмет пациентке арналған медициналық көмектің, әуе көлігінің, жабдық пен станцияның түрін айқындайды. Медициналық қызмет көрсетуді әуе құтқару қызметінде үлкен тәжірибесі бар дәрігерлер мен фельдшерлерден тұратын білікті медициналық авиацияның мобильді бригадалары жүзеге асырады. Қажет болған жағдайда басқа да бейінді білікті мамандар тартылады. Бұдан басқа, орналасқан жеріне қарамастан, оған мұқтаж әрбір адамға барынша жылдам медициналық көмек көрсету үшін республиканың барлық өңірлерінде медициналық авиацияның әуе кемелері орналастырылған. Медициналық авиация қызметі мынадай бағыттарда жұмыс жүргізеді: пациенттерді тасымалдау, консультациялар мен операциялар жүргізу үшін өңірлерге жоғары білікті мамандарды жеткізу, донорлық ағзалар мен биоматериалдарды тасымалдау, сондай-ақ телемедициналық консультациялар өткізу. Біздің мемлекетіміздің географиялық ерекшеліктері жағдайында медициналық авиация Қазақстан Республикасы халқының өмірі мен денсаулығын сақтай отырып, шұғыл медициналық көмек көрсету кезінде жеделділік, қауіпсіздік, сапа және қолжетімділік мәселелерін шешеді. Толық ақпаратты біздің сайтымыздан немесе телефон арқылы біле аласыз.